Назарларыңызда жаңалықтар студияда Жамбыл Зейнолла, және сурда аудармашы әртпесім Самалжан Темір. Қазақстандық теңіз порттарында коронавирустың таралуын алдын алу шаралар күшейтілді. Қазіргі уақытта шетелден келетін кемелердің Ақтау және Құрық су айлақтарына кіруі уақытша тоқтатылды. Сондай-ақ еліміздің порттарында зәкір тастап тұрған су көліктері экипаждарының жағаға шығуына шектеу қойылған. Жағалауға жеткен бортқа қорғаныш костюм киген санитарлық карантинді қадағалау қызметінің мамандары көтеріледі. Олар арнайы құрылғы көмегімен кемедегі адамдардың денсаулығын тексереді. Естеріңізге сала кетейік, бүгін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі санитарлық эпидемиологиялық қызметтің халықаралық тасымалды жүзеге асыратын қазақстандық кеме экипаждары порттарда ауысқан кезде оларға бақылау күшейтілетінін мәлімдеген болатын. Жеті респираторлы вирустық инфекцияны жұқтырмау және коронавирустық инфекцияның таралуын алдын алу. Осындай профилактикалық шараларды іске асыру жолында маскалар бағасының шарықтап кетпеуіне жол берілмеу тиіс. Бұл туралы Елорда әкімшілігінде өткен арнайы жиында айтылды. Бөлшек саудаға шығарылған бетпердінің бағасын қадағалау мақсатында жекеменшік дәріханалармен келісім жасалған. Осылайша қарапайым маска бағасы 30 теңге, ал қара түсті қорғаныс бетперделерге 50-70 теңге көлемінде шектеу қойылды. Алайда мамандардың сөзінше ол меморандумға барлық фармацевтикалық ұйымдар қол қойған жоқ, сондықтан кей дәріханаларда баға негізсіз өсуі мүмкін. Бұған жол бермес үшін арнайы комиссия мониторинг жүргізіп бетперде бағасын қадағалайды. Жалпы қорғаныс маскасын сау адамдар емес, тұмау тиіп ауырған адамдар ғана киюі тиіс. Сондықтан бетперде саудасына қатысты туындаған дүрбелеңнің ешбір жөні жоқ. Осы ретте ата-аналардың елордалық балабақшаларға маскасыз кіруге тыйым салу жөнінде түсініктеме берілді. Мы написали рекомендательное письмо. Біз білім беру ұйымдарына арнайы хат жолдаған едік. Онда адам көп жиналатын жерлерде ауқымды шараны өткізбеуге кеңес берілген. Ал ғимарат ішінде міндетті түрде маска тағауға қатысты ешқандай нұсқаулық берілген жоқ. Бұнда ережені ата-аналардың өздері шығарған болар. Бірақ білім басқармасынан ондай нұсқаулық берілген жоқ. Жалпы елімізде бетперде өндірісі қалыпты деңгейде, зауыттар күніне 170 мыңнан астам маска шығарады. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде өткен брифингте сала мамандар мәлімдеді. Бетперделер ең алдымен ауруханаларға, содан кейін ғана дәріханаларға таратылады. Бүгінде мемлекет медицина қызметкерлеріне 7 миллионнан астам маска сатып алған. Дәрігерлер вируспен күресте жеке гигиенаны сақтау маңызды екенін еске салды, яғни қолды жиі жуып, түшкірген адамнан алшақ жүру керек, сонымен қатар қоғамдық орындарда кезекте тұрғанда 2 метр қашықтықты сақтаған абзал. Наши все заводы обеспечивают 170 тысяч в сутки. Біздің зауыттар тәулігіне 170 мың бетперде жасап шығарады. Бірақ шикізаттың бір бөлігі Қытайдан келетіндіктен сол жағынан қиындықтар бар. Шикізат күн сайын қымбаттап жатыр. Салдарынан бетперделердің де бағасы өскен. Оның дәріханалардағы құны 80 мен 100 теңге аралығында. Сондықтан біз Ресей мен Беларусь елінен шикізат әкелу мәселесін қарастырып жатырмыз. Коронавирус Нью-Йорктың Манхэттен ауданына жетті. Ақштағы тілшіміз Майра Абдырахманованың хабарлауынша, бұл шаһардағы осы дертті жұқтырудың екінші жағдайы. Вирусты жұқтырған 50 жастағы азамат адвокат болып жұмыс істейді. Айтуынша, ол індет өршіген елдердің ешқайсына бармаған және Қытайдан келгендермен қатынасқан жоқ. Бұл кісінің балалары оқыған екі мектеп жабылды. Нью-Йорк штатының губернаторы Эндрю Куомо осыған дейін дертті жұқтырған 39 жастағы медбике туралы айтып берді. Ол Ираннан келгеннен кейін медициналық тексеруден өтіп, ағзасында коронавирус анықталыпты. Алайда оны ауруханаға жатқызған жоқ. Өз үйінде карантинге орналастырылған. Қазір билік өкілдері онымен бірге ұшақта болған жолаушылар мен үйіне апарған көлік жүргізушісін тексеріп жатыр. Нью-Йорк бұл бүкіл әлемнің орталығы іспеттес. Індеттің таралуына жол бермеу мүмкін емес. Оны тек бәсеңдете аламыз. Індет әрі қарай тарай беретіні сөзсіз. Норвегияның Хеуге Сун портына тоқтаған круиздік лайнерде коронавирус дерегі расталған жоқ. Бұған дейін ондағы екі адамда ауру симптомдары байқалған соң су көлігі карантинге жабылған болатын. Белгілі болғанда екеуі де Германияда вирус жұқтырған науқаспен қарым-қатынаста болған екен, алайда дәрігерлер жолаушыларды жіті тексеріп болғаннан кейін уайымдауға еш себеп жоқ екенін хабарлады. Қазір бортында 1200 жолаушысы бар лайнер сапарын жалғастырған.
Қазақстан өнеркәсібіндегі ең проблемалы сектор жеңіл өнеркәсіп. Бүгін Сенатта өткен парламенттік тыңдауда жоғарғы палатаның төрағасы Дариға Назарбаева осылай деді. Оның айтуынша, ел экономикасында ұзақ жылдар бойы өндеуші өнеркәсіпке басымдық беріліп, бұл сала біраз кенжелеп қалған. Бұдан бөлек Сенат төрағасы жеңіл өнеркәсіптің дамуына кедергі келтіріп отырған бірқатар мәселені атады. Тарқатып айтсақ, бұл өндірістің қымбаттылығы, қажетті жабдықтардың жоқтығы, шикізат тапшылығы, мемлекеттік қолдаудың әлсіздігі және көлеңкелі импорт. Сондай-ақ Дариға Назарбаева жеңіл өнеркәсіптегі импорттың экспорттан 17 есе көп екенін атап өтті. Қазақстанда қазіргі уақытта 1071-ден 40 ірі және орта жеңіл өнеркәсіп саласы ғана жұмыс істеп тұр. Яғни жеңіл өнеркәсіптің әдеттегі кәсіпорны бұл тігін немесе аяқ киім фабрикасы емес, ателье және артель. Кейбір салаларда бір ғана ірі немесе орта кәсіпорын бар. Бұл ретте барлық кәсіпорындардың орташа қуаттылығы 26%-дан сәл асады. Жеңіл өнеркәсіпке арналған парламенттік тыңдауға қазақстандық кәсіпорын өкілдері де қатысты. Кейбірі тіпті арнайы ұйымдастырылған тақырыптық көрмеге өз өнімдерін ала келген. Жалпы отандық өндірушілердің басым көпшілігіне ортақ мәселе тұтынушылар тарапынан сұраныстың жеткілікті деңгейде болмауы мен мемлекеттік қолдаудың әлсіздігі. Сондай-ақ ірі сауда орталықтары мен дүкендер де Қазақстанда жасалған тауарларды сатып алуға құлықсыз дейді кәсіпкерлер. Біздерде барлық бір проблема бар. Ол қай магазиндерге барсақ та олардың барлығы Түркиямен, Россиямен, Индиямен, Қытаймен, олармен сотрудничать етеді. Біздің отандық өнімдерді ешқайсысы алмайды. Сол тек проблема. Бүгін осы көрмеге келдік Атырау қаласынан. Қазақстанда көптеген өнімдер өндіретін кәсіпорындар бар екенін көрдік. Былтыр жазда Ақмола облысында қорықшы Қаныш Нұртазиновты атып өлтірген қылмыскерге қатысты сот үкімі шықты. Бүгін 45 жастағы Арқалы қаласының тұрғыны Анатолий Банякевич қылмыстық кодекстің бірнеше бабы бойынша кінәлі деп танылды. Естеріңізде болса, өткен жылы Жарқайың ауданының аумағында заңсыз аң аулап жүрген белгісіз біреулерді тоқтатпақ болған қорықшылар оққа ұшып біреу қаза тауып, екіншісі жараланды. Тақырыпты сот отырысында болған тілшіміз Дамир Берікұлы жалғастырады. Былтыр шілдеде болған бұл оқиғаға қатысты тергеу амалдары 3 айға созылды, одан кейін сот отырыстарының өзі тағы 3 айға жалғасты. Енді міне қоғамда қызу талқыланған бұл іске бүгін нүкте қойылып отыр. Атап айтсақ, заңсыз аң аулау, сирек кездесетін аңдарды сақтау және тасымалдау, сондай-ақ кісі өлтіруге оқталу және кісі өлтіру баптары бойынша кінәлі деп таныды. На основании статьи 58 часть 4 УК РК. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 58-ші бап 4-ші тармағына сәйкес жазалардың кейбірін біріктіру арқылы Анатолий Бонекеевичті 18 жылға бас бостанан айыру жазасы тағайындалды. Ал ол жазасын қылмыстық атқару жүйесінің максималды қауіпсіздік қарастырылған түзеу мекемелерінде өтейтін болады. Алайда сотталушының қорғаушысы бұл үкіммен келісе қоймады. Айтуынша, айыпталулардың кейбірі түсініксіз. Мы будем решать, обжаловать или не обжаловать приговор. Біз енді сот шешіміне шағым жасаймыз ба, әлде жоқ ба, соны ойластыратын боламыз. Әсіресе көліктің қай жақтан келіп, оқтың қалай сол жақтан тұстан тиген түсініксіз. Сондықтан әлде осындай анықтайтын мәселелер бар. Айта кетейік, оққа ұшқан қорықшы Қаныш Нұртазиновтың артында 3 баласы мен әйелі қалып отыр. Сотталушы сот үкімі бойынша бұл отбасыға 10 миллион теңге көлемінде өтемақы төлеуі тиіс. Ал жараланған инспектор Самат Оспановқа 1,5 миллион теңге беруге міндеттелді. Оған қоса айыпталушы ақбөкенді атқан үшін мемлекетке 5 миллион теңгеден астам айыппұл төлейді. Сот шешімі 15 күннің ішінде күшіне енеді. Жалпы соңғы жылдары елімізде қорықшыларға шабуыл жасау деректері көбейіп кетті. Осыған орай президент Қасым-Жомарт Тоқаев қарақшыларға қарсы жазаны күшейтуді тапсырған болатын. Осылайша былтыр Қарағанды облысында да қорықшыны мерт қылғандардың кейбірі тіпті өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Дамир Берікұлы, Анатолий Полян, Евгений Шинкаренко, Көкшетаудан, Хабар 24. Ал Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданында мемлекеттік қызметкерге шабуыл жасалды. 3-ші наурыз күні түнде аудандық жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары бөлімі басшысының үйіне 3 адамның баса көктеп кіргені туралы хабарлама полицияға түседі. Оқиға орнына жедел жеткен тергеу тобы күдіктілерді қолға түсірген. Жәбірленуші жол жөндеу жұмыстарына қатысты тендерден ұтылып қалған кәсіпкердің өзіне бұрында қоқан-лоқы жасағанын, енді үйіне келіп қорқытқанын, өзінің пышақпен қорғануға мәжбүр болғанын айтады. Ал бейресми дерек көздеріне сүйенсек, күдікті мен жәбірленуші бұрыннан таныс көрінеді. Қалай болғанда да оқиғаның мән-жайы тергеу барысында анықталады.
Осы факты бойынша қазір уақытта Терек ауданының полиция бөлімі Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 389 бабының 3 бөлігі бойынша, яғни өзінше билік ету және 149 бабының 2 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдарын бастады. Сот күдіктілері қатысты ешқайда кетпеу туралы бұлтартпау шарасын қабылдап отыр. Алматы облысында төтенше жағдайлар департаментінің мамандары суға батқан 2 адамды құтқарды. Әуесқой балықшылар балық ауламақ болып көлшіктің орта тұсына барады. Осы кезде аяқ астындағы мұз опырылып кеткен. Қауіптің барын сезінбей қапыда қалған қыз бен жігітті құтқарушылар дер кезінде жағалауға шығарды. Алғашқы медициналық көмек көрсетілгеннен кейін олар Қарасай аудандық ауруханасына жеткізілді, дейді облыстық төтенше жағдайлар департаменті баспасөз қызметінің өкілдері. Бразилияның Сан-Паулу штатында толассыз жауған жауыннан су тасқыны жүрді. Салдарынан 12 адам қаза тапты, 46 азамат жарақат алған, ондаған тұрғын үй қирап, жолдарды су басқан. Табиғат апатына байланысты қазір аймақта жүздеген құтқарушы жұмыс істеп жатыр. Айта кетейік, күні кеше ғана Рио-де-Жанейрода су басқан еді, оған нөсер жаңбыр себеп. Мамандардың сөзінше шаһарда соңғы 2 күнде 20 сантиметр жауын түскен. Салдарынан бірнеше адам қайтыс болды, бұған қоса топан судан үйлер құлап, көліктерді ағызып әкетті. Ақштың Теннесси штатында жойқын құйын соқты, салдарынан 25 адам қаза тапқан, тағы бірнеше азамат жарақат алды. Құйын ағаштар мен электр бағаналарын құлатып, үйлердің шатырын ұшырып әкеткен. Табиғаттың тосын мінезінен қала көшелері сынықтарға толып, көлік қозғалысы қиындады. Жалпы Американың ұлттық метеорологиялық қызметінің мәлімдемесі бойынша Миссури, Теннесси мен Кентукки өңірлерінде торнадо 8 рет ұйтқыған көрінеді. Бірақ бұл сан әлі де өзгеруі мүмкін, дейді мамандар. Айта кетейік, әзірге торнадодан келген шығын көлемі белгісіз. Қазір аймақта табиғат апатының салдарымен күрес жүргізіліп жатыр. Сирияның Идлиб аймағында тағы 2 түрік жауынгері қаза тауып, 6 сарбаз жарақат алды. Бұл туралы Түркия қорғаныс министрлігі хабарлайды. Ақпарға қарағанда түрік жасақтары Сирия күштерінің атқылауына ұшыраған. Түркия шабуылды жауапсыз қалдырмайтынын ескертті. Айта кетейік, Сирияның Идлиб аймағындағы жағдай ақпан айының соңында шиеленісіп кетті. Оған Сирия күштерінің Түркия жасақтарына соққы беріп, 36 түрік жауынгерінің қаза табуы себеп болды. Осыдан кейін Анкара Сирия әскеріне қарсы көктемгі қалқан операциясын бастады. Ақштың Иллинойс штатында шағын ұшақ апатқа ұшырады, ол штат аралық жолға құлаған. Салдарынан 3 адам қаза тапты, қазір апат болған жер қоршауға алынды, онда тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әзірге ұшақтың құлауына не себеп болғаны белгісіз, өз кезегінде автокөліктер айналма жол арқылы қатынай бастаған. Украина премьер-министрі Алексей Гончару қызметінен босату туралы жоғарғы радаға өтініш берді. 35 жастағы үкімет басшысы мұндай шешімді «Слуга народа» фракциясының отырысынан кейін қабылдаған. Парламент Гончарудың өтінішін бүгін қарастыруы керек. Егер жоғарғы рада оның сұрауын қанағаттандырса, бүкіл үкімет отставкаға кетеді. Айта кетейік, Алексей Гончару Украина премьер-министрі болып, былтыр тамыз айында сайланды. Ол Украина үкіметін басқарған ең жас басшы. Қазақстан мен Өзбекстан биыл діни мерекелерді бір күнге бекітуге келісті. Былтырға дейін екел, ораза, құрбан айт мерекелерін өз қалауынша тойлайтын. Қазақ елінің бас мүфтиі алғашқы шетелдік сапарын Өзбекстаннан бастап, Самарқан қаласында осы елдің мұсылмандар діни басқармасының төрағасымен кездесті. Тараптар діни мерекелерді бір ізге түсіруге уағдаласты. Сонымен бірге Наурызбай қажы Тағанұлы мен Усманхон қажы Алимов дін атын жамылған теріс ағымдардың үгіт насихат жұмыстарына жол бермеуге, сондай ақ дін қызметкерлерінің білімін арттыру үшін тәжірибе алмасуға уағдаласты. Бас мүфти имам Матуруди мұралары мен оқуларына арналған халықаралық конференцияға да қатысты. Қазақстандағы мұсылман жамағаты осы ғалымның, яғни Матуруди сенімін ұстанатынын айта кеткен жөн. Оразаны бір күн бұрын бастау, немесе бір күн кеш бастау, немесе айт күндері әртүрлі күнге келіп қалу мәселелері туындаған болатын. Сол кездерде екі елдің де мұсылман жамағаты түсінбеушілікке түсіп қалған кездері болды. Наурыз айындағы қырғыз еліндегі Бішкектегі ғұламалар кеңесінде, осы Орта Азия мемлекеттерінің ғұламалар кеңесінде талқылап бір уақыт белгілейтін болдық. Алла қаласа, сол ғұламалар кеңесінен кейін біз халқымызға ораза күнінің қай күні басылатынын жариялайтын боламыз бірге.
осы бірнеше Орта Азиядағы мемлекеттерде Алла қаласа биыл да өткен жылдағыдай ораза күні иншалла бір күнде басылады деген үміттеміз. Франция мен Германияның бірлескен компаниясы алғаш рет Астана халықаралық қаржы орталығында тіркелді. Беркенд Мол халықаралық адвокаттық кеңсесі Қазақстанда өз бөлімдерін ашқанын жариялайды. Халықаралық заңдылық саласындағы мамандар тобы Астана қаржы орталығында жаңа жібек жолы жобаларына қолдау көрсетіп, Қазақстан экономикасына қаражатын құятын инвесторларды сүйемелдеумен айналысады. Біз Қазақстанда біраз уақыт зерттедік. Германияда инвестициялармен айналысатын қытайлық клиентіміздің арқасында соңғы жылдары Қазақстан инвестиция тарту үшін үлкен еңбек атқарғанын көрдік. Елдеріңіз құқықтық орта құру және инвесторларды қорғау мақсатында зор қадам жасаған. Бұл Қазақстанға инвесторларға ең қолайлы елдер қатарында 25-ші орынды иеленуге жол ашты. Жалғастырайық. Полиэтилен пакеттер мен пластик ыдыстардың зияны сонша оның молекулалары ана сүтінен табылып жатыр. Экоактивистердің сөзінше жүргізілген зерттеулер осындай нәтиже берген, яғни әйел адам ағзасына полиэтилен ыдыстар пайдаланған жағдайда зиянды заттар енетін көрінеді. Бұл өте қауіпті, дейді мамандар. Пластикалық пакеттер әлем экологиясына қауіп төндіріп тұр. Қоқысқа жылына 3 триллион тоннадан аса пакет тасталады. Сала мамандарының дерегі осындай. Бірнеше ғасыр бойы шірімейтін бұл қаптар улы зат шығарып миллиондаған құс пен балықтың қырылуына себеп болады. Әлемнің 40-қа жуық елі пластикалық пакеттен бас тартқан. Өйткені бұл зат жануарлармен қоса адам денсаулығына да зиян. Біз енді негізгі мақсатымыз бұл полиэтилен пакетті тұрмыста оның қажеттілігі бар. Оны мысалға супермаркеттер оны полиэтилен пакетсіз мысалға өмір сүре алмайды. Бірақ біз соны ластамауды үйренуіміз керек. Біз оны тастамауды үйренуіміз керек. Біз оны жаңағы табиғатқа апарып лақтырмауды үйренуіміз керек. Оның шірімейтін болғаннан кейін ол табиғатқа зиян. Ол мысалға қағаз сияқты емес, биопакет емес, бірінші жылда шіріп кететін. Сондықтан біз оның табиғатқа зияндығын біліп тұрып, мүмкіндігінше әрине аз пайдалануға тырысуымыз керек. Мәселе бар жерде шешім де бар. Елордалық Мирас Аббасов 2012 жылдан бастап экоғаптар өндірумен айналысады. Кәсіпкердің айтуынша оның пакеттері 3 айда шіріп кетеді. Өсімдік шикізатына жасалынатын пакеттердің қоршаған ортаға еш зияны жоқ. Мы производим пакеты, упаковку и тару из крахмала. Био ыдырайтын пакеттерді органикалық шикізаттан жасаймыз, оны өсімдіктерден аламыз. Бұл пакеттердің полиэтилен пакеттерден ерекшелігі, оларды қайта өңдеудің, өртеудің қажет жоқ. Жоғары температура жеткілікті, шіріп кетеді. Ал полиэтилен пакеттерді табиғатта шірітуге, ыдыратуға қауқары жететін химиялық қоспа жоқ. Елімізде эко-пакеттерді қолдайтындар көбеюде, себебі халықтың экологиялық сауаты артып келеді. Біздің жоба әлеуметтік болып саналады. Компаниямызда мүмкіндігі шектеулі адамдар жұмыс істейді. Экологтардың пайымдауынша 2050 жылға қарай мұхиттарда балықтардан гөрі пластиктың саны көбейеді. Сондықтан зиянды заттан осы кезден бас тартқан абзал, дейді мамандар. Айгерім Бейсенбі, Асхат Қойшиев, Хабар 24. Мен Абайды оқимын акциясы Қазақстанда ғана емес, халықаралық деңгейде аталып өтуде. Бұл жолы Хәкім Абайдың шығармашылығы Ямайка жерінде ұлықталды. Акция барысында Боб Марлидің мұражай үйінің қызметкері Абайдың «Әсемпаз болма» әрнеге өлеңін оқыған. «Әсемпаз болма» әрнеге. «Өнерпаз болсан әркалан». «Сенде бүркіпеш түнеге». «Кетеген тапта баркалан». Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.